Салтана түрде қызыл лентаны кесіп жатыр. Қазақстан Республикасы жасай берсін. Green Cross Eco ТМД елдерінде медицина өнімдерін шығаратын алғашқы кәсіпорын. Мұнда жылына иммуноферментті анализдің 500 мың жинағы және 70 миллион инсулинді ине шығарылады екен. Жаңа зауыт басшысы ішкі нарықты толық қамтыған соң алдағы уақытта өнімді ТМД елдеріне экспортқа шығару жоспарда бар екенін айтты. Инсулиндік шприц ручкалардың инелерін шығарайын деп отырмыз. 30 жылдан бері бұл шикізат бізге импортталып келген. 400 мыңға жуық диабет ауруына шалқаны азаматтарымыз бар. Соның ішінде 40 мың азаматымыз инсулиндік неге диабеттің бірінші түріне. Сол өнімдерді олар күнде қолданады. Бірінші жоспар бойынша бізде 70 миллион. Бұл біздің ішкі нарықты қамту. Ал тағы да 2 жылдың ішінде бұйырса біз ТМД елдеріне шығамыз. Осы 90 айынан бастап бізде СК фармацияға шыққан өнімдеріміз не істей бастаймыз, жібере бастаймыз. Кәсіпорынға технология оңтүстік Кореядан әкелінген. Сәйкесінше кореялық шеберлер келіп мамандарды үйретеді. Қазір тек бірінші кезең аяқталған жобада 50 жаңа жұмыс орны құрылып отыр. Қана Шымкент қала тұрғындарымыз Қазақстанның бәрі қолданып ала жасса алдымызға экспортқа шығарамыз. Мемлекет басшымыз алдымызға қойған үлкен тапсырмалар бар, міндеттеріміз бар. Соны орындап, ары қарай жалғаса берейік. Шымкентіміз көркейе берсін. Фармацевтика саласындағы бірегей жобаның құны 500 миллион теңгені, ал аумағы 2000 шаршы шақырымды құрайды. Зауыт құрылысы 2019 жылы басталып, белгіленген мерзімнен 2 жыл ерте қолданысқа беріліп отыр. Мегаполис басшысы қарқынды жұмыстың нәтижесінде Шымкент өз-өзіне қызмет көрсетіп, тауар алатын үлкен нарыққа айналатынын жеткізді. Гүлдана Дәурен, Давран Авдеев, Абзал Тұрабек, Футрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.